Екібастұздағы апаттан зардап шеккен үйлерді жылу электр орталығының басшысы Александр Клебанов өз қаражатына жөндеп беретін болды. Оның сөзінше, қазандықтардағы жұмыс тоқтаған соң жылу желілері зақымданған. Кәсіпкер жылу электр орталығының ескіргенін, оған жөндеу жұмыстарын жасамағанын мойындап отыр. Ал оның себебін табыстың жоқтығымен байланыстыруда. Тіпті жергілікті билікке ескірген құбырлар туралы айтқанмын дейді. Енді Екібастұздағы жылу электр орталығының қаржыландырылуына мемлекет араласуы мүмкін. Независимо от причин аварии. Апаттың себебіне қарамастан, біз зардап шеккен үйлерді жөндеуді мойнымызға аламыз. Бүгіннен бастап кішкентай балалар мен олардың аналарына бірнеше санаторийдің орнын алып бердік. Осындай жағдайдың болғаны өкінішті, бірақ барлық шығынды компания жауып береді. Айта кетейін, вице-премьер Роман Скляр апат жұмысшылардың кесірінен болды деген еді. Оның сөзінше, қызметкерлердің қателігінен бір уақытта қысым көтеріліп кеткен. Еске салайын, 27 қараша күні Екібастұздағы жылу желілерінде 43 жерден жарылыс болған еді. Қаладағы жағдай әлі де тұрақталмаған.